Сәлеметсіздер ме? Келесі сабағымыздың тақырыбы санның модулі. Санның модуліне қатысты біз нені білуіміз керек? Сабақ осы видео сабақта қосымша айтып өтемін және біраз есептердің шығару жолдарын қарастырамыз, мысалдар қарастыратын боламыз. Сонымен кеттік. Біздің модульге қатысты нені білуіміз керек? Модуль дегеніміз ол қашықтық, бір ара қашықтық. Сол санның нөлден ара қашықтығы. Ара қашықтық білесіздер, ол теріс санмен өлшенбейді әрине. Терең болса да, биік болса да, ол 5 метр тереңдік, 5 метр биіктік деп айтамыз. Біз тереңдікті жалпы географиядан да білесіздер, -5 мысалы. Қазақстанның ең шұңқыр жері -132 метр мысалы. Оның тереңдігі 132 метр деп айта берсек болады. Оны біз -132 метр деп біз математикада көп айтамыз да. Терең деп сөйлейміз, сондықтан біз модуль деген нәрсені де осылай қарастыруымыз керек. Модуль, мысалы айтайық, 5 санның модулі да 5-ке тең, -5-тің де модулі 5-ке тең. Яғни -5 дегеніміз 0-дан солға қарай 5 бірлік қашықтық деген сөз. Түсінікті ме? Модулдің ішінде -5 болса, ол -5 5-ке қарай қашықтық. 5 қашықтық 0 мен -5-тің арасы 5 бірлікке тең деген сияқты. Сонымен бірінші қасиет айтар болсақ, модульдің ішінде қандай да бір а саны ол 0-ден үлкен болады міндетті түрде модульдан шығарған кезде, және 0-ге тең болуы мүмкін әрі қалай. Бірақ теріс саннан әрқашан оң сан шығатынын ұмытпаймыз, және немесе оған қарама-қарсы сан шығады деп айтамыз. Келесі жағдай бізде, келесі екінші қасиетіміз десек болады, -а модульде, ол да бізде не? Оның модулі осы оң санның модулімен тең. Яғни қарама-қарсы сандардың модульдары тең деуге болады. Мына ережеден байқасаңыздар. Келесі жағдай мынада айталық. Келесі мысалы а минус b-ның модулі тең болады екен. Кешіріңіздер. А көбейтілген b-ның модулі А-ның жеке модулі көбейтілген b-ның жеке модулі деп қарастыруымыз болады. Мысал үшін 5 көбейтілген 3-тің модулі тең, -5 деп алуымызға болады біреуін. -5-тің модулі көбейтілген 3. Оны мына жақта -5 көбейтілген 3 дегенің бізде -15. -15-тің бәрібір модульден шыққанда 15 шығады. Мына жақтан көрейік. -5-тің модулі көбейтілген 3-тің модулі. Мұнда -5-тің модулі бізде білесіздер 5-ің өзі шығады, 3-тің модулінен 3-тің өзі шығады, 15. Екі жағда жалпы теңесте, теңдік орын алды. Келесі бір қасиет айтып өтер. Осының бөлінгіштік қасиет тура осындай орындалады. Одан кейін мына бір жағдай. 4-ші қасиет десек болады. Бізде мынандайдан көп жатсады балалар. А плюс b-ның модулі кіші немесе тең болуы мүмкін. Кіші немесе тең А-ның жеке модулі қосылған b-ның жеке модулі. Яғни мына нәрсені шатыспаймыз. Мысал айтайық. -4 қосылған 5 дейік. Осы кіші болу керек екен. -4-тің модулі қосылған 5-тің модулі. Көрейік. -4 плюс 5 дегеніміз бізде не? Басқа түспен жазайын. -4 плюс 5 дегеніміз 1, Ал -4-тің модулі бізде 4. 4-ке 5-ті қоссақ 9. Әрине 9 жақ үлкен. Осы түсінікті ғой, Келесі нәрсе x минус y-тің модулі
тең болады дейді. Y минус x деп қарастырайық. AB деп қарастырдым, x минус y бәрібір. Олардың орнында осындай сандар қойылса, егер олардың орындарына сандар қойып көрейік, мысалы үшін 5-тен 3 алайық, мына жақта осылардың орнына ауыстырып 3-тен 5 алайық. Мына жақта да 2, мына жақта да 2 шығады. Модульді мына жерде минус 2 шығады, мынада плюс 2. Екеуінен де модульдары тең, иә? Жалпы осы қасиеттер енді модульға көп есептер келіп жатқан жоқ. Міне мынандай бір типтес есептер келіпті. Осыны шығарып кетейік. Минус 3 қосылған минус 5-тің модулі дейді. Яғни x-ті табайық. Минус 3-тің модулі плюс 3, минус 5-тің модулі плюс 5, минус 9-дың модулі 9, минус 2-нің модулінен 2 шығады. Тең 8, мұнда 9-дан 2 алсағы 7, сонымен 7-тен 8 шығып тұр. Енді y-ті табайық. Y-іміз минус 7-нің модулі плюс 7, минус 3-тің модулі 3, минус 2-нің модулі 2, плюс минус 3-тің модулі 3, сонымен 5-тен 4. Енді 5-тен 4 және 7-тен 8 қалай салыстырамыз? 5-тен 4 әрине күш екені көрініп тұр. Немесе бұлардың бөлімдері әртүрлі байқасаңыздар 5 және 7. Мұнда енді байқайтындар, мынау бұрыс бөлшек әрқашан дұрыс бөлшектен үлкен екенін айтып кетуге болады. Бірден x үлкен деп. Кейбіреу сұрайды, мысалы 7-тен 6 болып қалған жағдайда қалай болар еді? Осындай бөлімдер әртүрлі бөлшектерді салыстыруды көрсетіп кетейін. 7-тен 8 және 5-тен 4. Осы екеуін қалай салыстырам? Бұндай жағдайда ортақ бөлім береміз. Ортақ бөлім. Екеуінкі 7 мен 5 35. Наған қаншадан тет? 5-тен келеді. Толықтауыш көбейткіш онда 40. Ал мынағанда 35. 4-ке 7-ден келеді. Толықтауыш көбейткіш сонда 28. 40, 35 үлкен. 35-тен 40 үлкен. Осындай бөлімдері әртүрлі болған кезде осылай ортақ бөлімге келтіру арқылы салыстырамыз. Егер ортақ бөлімдері бірдей болса, алымдарын салыстырамыз. Алымдары бірдей болып, бөлімдері әртүрлі болса, онда қайсының бөлімі кіші, сол бөлшек үлкен болады деген ережені бір қайталап жүрсеңіздер болады. Осындай салыстыруда көп керек болады. Енді мынандай нәрсені қалай салыстырамыз дейді. Мына сандарды өсу ретімен орналастырыңыз. Минус 1-дің модулі 1 плюс 1 болады. Үстіне жаза берейін. Минус 5-тің өзі минус түбір асты 3-тен түбір асты 3-тің өзі шығады дейді. Минус 2-нің модулінен 2 шығады. Енді осыларды өсу ретімен қоятын болса, қалай қоямыз? Әрине ең кішісіне минус 5-ті қоямыз. Бұның ішінде VSD варианттарында жоқ. Өсу ретімен қойғанда онда ең кіші сан теріс сан бізде. Осыны ұмытпаймыз. Енді келесі минус 1-дің модулі дейді. Тәкіс. 1 дейді. Бұнда минус 1-дің модулінен 1 шығады. Бұнда әдейі шатыстырып жүрген. Енді түбір асты 3-тен бізде 1 бүтін, яғни 1-ден үлкен сан шығады. Онда А варианты. Енді мынандайларды салыстырған кезде біз бұлай ретпен қойып жатырмыз, е? Түбір асты 3 деген кезде түбір асты 1-ді де кіргізіп жіберсең, 1-ді түбір астына кіргізсең, ол бәрібір 1. Сонда кіші екенін бұлай. 2 мен мысалы түбір асты 3-ті салыстырамай атсақ, біз 2-ні түбір астына кіргізген оңай, ол түбір асты 4. Сонда міне ретімен шықты, е? Жалпы есеп осы. Модульді ашыңыз. 1 минус түбір асты 2 дейді. Енді бізде қарайық. Мынандай есептерді сақ болайық. Математикаға жақындау.
1 минус түбір асты 2 десек, бізде осылай шығарып жіберсек қалай болады? Мынаны модульді біз шығарсақ қате. Неге? Өйткені қарайықшы, түбір асты 1-ден түбір асты 2-ні алғанда біз түбір асты 1 деп кіргіземіз. Сонда түбір асты. Мұнда салыстыру үшін керек бізге орындарын бүйтіп аламаймыз әрине түбірден түбірді. Бірақ бізде қайсы үлкен екенін көру үшін мен түбір астына кіргіздім. Бұнда бізде түбір асты 1 кіші екені көрініп тұр. Онда бізде кіші саннан үлкен санды алсақ, бізде теріс сан шығып кетеді. Сондықтан бұл қате жауап болып есептеледі. Біз онда түбір асты 2 алынған 1 деп шығарамыз түбірден. Осы түсінікті деп ойлаймын. Келесі есепке кеттік. Жалпы осы айтарымыз.